Biz bolsak öz misiyamız orundadık. Biz kazir zeynetker adamız. Bizim sonçalıkta bir jawaptı kizmette biz kettik koyun. Al bırak bizim jastarımız kazir kele jatır koy. Kişkene sol jastarga jañağı kişen den koysa, zeyin koysa. Мың 1957 жылы осы Кербұлақ ауданының ол кездеген Гвардия ауданы ғой. Қызылжар деген ауылда дүниеге келген 1957 жылы. 73 жылы Кербұлақ ауданы құрылып, біз бұрын Гвардия ауданы болғанбыз. Бір аудан. Содан кейін біз Гвардия ауданының қоғалдан бөлініп, Кербұлақ ауданы болып бөлініп шыққанда, Сарыөзек ауданының орталығы болды. Менің өзімнің замандастарыма сай биография стандартын дейді ғой. 64 жыл мектепке барып, 74 жыл бітіріп, оқуға түспегеннен құрылыста жұмыс істедік ауылда. Содан 96-шы, 2011 жылы, 2016 жылға дейін жаңа Қызылжар өндірістік кооперативінің басшысы ретінде қызмет атқаруыма тура келді. Енді бір ол жылдар бір ауыр жылдар болды. Өз қатарынан 2 жыл, 3 жыл ауа райы қолайсыздау болып. Сонымен бірақ енді елдің басын сақтап, елді ыдыратпай, әйтеуір жібермей жердің бәрін сақтап, сол шаруашылықтың структурасын сақтап, соған қызмет атқардық. Сондықтан енді былай қарасаң, жаңа күні кеше ғана мектеп бітірген сияқты едік. Бүгінгі күнде міне зейнетке шыққанымызға да бәленба жыл болды. Иә, енді ойлайсың кейде өмір бекер өтпеген сияқты. Өзімнің жанұямда 4 қызым болған, енді үлкен қызым осыдан 10 жыл бұрын қайтыс болып кетті, ғалым еді. Оның ең қызым да ғалым қазір Астанада. Қолымызда бір немереміз бар, мен сондай тұрып жатқан жағдайымыз бар. Міне мына кісі Бақытгүл Әбдібайқызы деген егеміз шаңырақ құрғалы міне осы күзде 44 жыл болады. 79 жылдан. Мектепте бірге оқыдық. Біраз осы жазда еңбектеніп қазақ егеміз газдың пешін орнатып бәрін жасап қойдық енді осы. Біраз уақытта газды қосып берер. Жақсы, судың проблемасы енді Сарыөзекте ол бұрыннан келе жатқан дүние ғой, бірақ мердігерлер сыртта жұмыс істеп жатыр. Барлығын бұйырса ол судың да проблемасы шешіледі. 2016 жылдан алдында енді мәслихаттың аудандық мәслихаттың депутаттығына сайланып жүрген болатын. 2016 жылы жаңағы сайлауда тағы да депутаттыққа ұсынылып 21 жылдың қаңтарына дейін сайлауға дейін кезекті сайлауға дейін істеп сол 21-дің қаңтарында сайлаудан кейін өткізіп бердік. Енді бүгінгі күнде зейнеткер атандық. Жалпы жаман емес. Туып өскен ауыл, бізге туып өскен аудан, осы Кербұлақтағы 63 елді мекеннің барлығын аралап шықтым десем артық емес. 15 ауылдық округтің аудан мәслихат хатшысы болған кезде тығыз жұмыс істедік әкімдерменен, жұртшылықпенен, тұрғындарменен, қоғамдық ұйымдарменен. Төрт бес жылда керемет бір импульс алды да, төрт бес жылдың ар жағында 10 жылдай деген уақытта сөйте болады. Жақсы жақсы құрылыстар салынып, халықтың жағдайына тротуар бар, міне газдың нелері салынған түгел. Әр үйге барып тұрмын. Міне түнгі жарықтандырудың столбылары жақсы. Әрине кішкене орналасқан жері енді тегіс емес та, бір жері сай, бір жері шұңқыр, бір жері жота. Енді ол Алла тағаланың жаратқан жері ғой оған. Водопровод дұрыс жүйелер бар, оның да әсері болар. Оның барлығы енді қолға қазіргі күнде қатты алынып жатыр. Облыстың әкімі де үлкен көңіл бөліп, ауданның әкімі де мынау аманат партиясында жаңағы жұмыс жоспарларына кіргізілген осы Сарыөзекті қамту. Ал енді су жағына келетін болсақ міне, міне мен сіздерге өзімнің есігінің алдында көрсетейін. Міне мынау 5-ші кезеңін қазір жасанып жүргізіп жатыр. Міне мына экскаваторлар қазір действующий водопровод жүріп жатса, қасынан жаңа линия түседі, әрбір колодецтен вризация етіп кіреді. Бұл әңгіме
5-ci kezindeki fevral ayında başlayıp Oğuz akımın kolduğu men adan akımın çoğusuna çıkıp deriu vaqta qarjı bölünüp onun bütün quzatları jasaldı, bu jumıstar atqarılıp jatır qazir. Körip otursuzlar atqarılıp jatır. Endi mınau aulımızğa gaz kelip jatır mısalı. Osı Sarıözüktün özüne gaz geldi. Osı jıldın Nauruz ayında koydu, uju aldı, kosuldu ağıldın güllerden. Kazır endi mına jaz ayında osı düşünbü sayın avdan akımının aparatlar jiyinında osı ağıldın, Sarıözük ağıldın akımının suralı batat. Mına ağıl ağıldı aralap, köşe-köşen aralap, eldirmenin çağın bolsa da jinap, jinalıs ötküzüp osı künün jılısında bär gazga kosulsun dep, gazga kosulsun. Ertең жаңа октябрьдин 15-инен кийин күн ай салкындап, жылу маусуму келген кезде бар газга кошулатындай. 2021-2022 жыл аралыгында курулуш монтаждоо жумуштары жүргүзүлүп жаткан сәтте жаңага Аманат партиясынын кадагалоо менен сайлоолду бағдарламасы аркылуу газ көбүрүн сапалуу жүргүзүүгө үлөсү өтө үлкен болду. Hazır келип турганыбыз автоматтандырылган газ таратуу станциясына келип турмуз. Бул яны Сарыөзөк ауылына газ көбүрү тартылган. Яны 28 шкаф орнолашкан Сарыөзөк ауылына. 28 шкафтын азыркы таңда 8 шкафында газ көбүрүндө газ бар. Онун ичинде жаңагы 8 шкаф 2000га жуук ауланы камтыйды. Бүгүнкү таңда 2000 ауланын 16-сы камтылып тур, газга кошулуп тур. Kalgan 73 gazga kosulu dayın tur. Osa 86 yılı osa Sarıözükkö köçüp kelgende jaŋagı peşimiz kömür men katı otun deydi go so men jaqıp keldik. Bıltırdan beri üyimizge gaz kirgizdik. Kazır uakta men gazımdı kosup otırmın. Jaŋagı şayımdı, tamağımdı bärin gazben jasap otırmın. Istık suumda jaŋagı barlığı sol gazben koldanıp otırmın. Енді қазіргі уақытта енді мына тұрғындарға айтатын едім. Газ негізінде бір шетінен экономна, и бір шетінен таза, и мына турбаларым келді. Міне мына жаңағы ауаны тазалап отыратын отопленнясы бар. Түгел үйге мынаны кіргізіп берді, мінекі түгел. Барлығы. Ал енді мынау мысалы менің асханам тоже сол жерден не шығарып берді, а мынан арт жағынан ана жақтан қосты газды. Көше-көше менің барлығына енді газ сүрүү жумуштары башталып жатыр. Мен мисалы мына биз мен мени бар киргизип койдум, тек гана бир эски калды. Мен газдын эси мен үйгө келип жүр анда счётчиги. Үйдө пеши баарына кошулган, эн тек гана бир эски калды. Жаңагы Шубар көл деп экке бөлүнөт го, кибир кара жыра мисалы дурус болмайт. А Шубар көл ол тез жанып кетет. Сонда кешке чейин мен бир 2 saat sayın kömür salıp oturasız. Amında gazda bir temperatura koyup koyasız, üyiniz bir kalıpta temperatura çılıp turadı. Mını gaz kosulat dep mini. Gazdan jasap katerniñ gazdı kosup koyduk endi. Mini mınau avdan akimdigi. Kazır osı ғимаратта menin bir kabinetim bar, ardagerler kengesinin törağası retinde. Ana arkı zdaniyada burun men pensiyaga deyin maslihat hatçısı bolup sol jerde atkarganmın. Аудан акимдигинің 2-ші қабатында мына менің кабинетім. Бұл ардагерлер кеңесінің былай айтқанда Келі ауданының филиалы. Аша республикалық ардагерлер ұйымы бар. Біз соның аудандағы филиалымыз. Иә? Сол филиалдың аудандық филиалының төрағасымын. Біздің енді негізінен жаңағы тәрбие жұмыстары жастармен. Соның кейін мынау әлгі өзіміздің ардагерлердің арасында жалпы жағдайлары қалай? Қоғамдық үйіміз ғой енді. Бір жарым шын қысылғандар, жаңғылықты қалғандар болса, бізге жаңағындай хабар келіп жатса, соның кісін шаруасына араласып, жаңағы қандай жағдайда, қандай дағдарыста тұр, содан шығудың жолын қарастыруға ықпал жасаймыз. Бізде жаңағы қаражат неміз жоқ, оны жасап береміз дейді. Біз ықпал жасаймыз. Біз аудан әкіміне шығуымыз мүмкін. Біз жаңағы совбестейміз ғой, соған шығуымыз мүмкін. Біз o avdanın çeşim birisi o buska çıkmış mümkün. Jalpı sonday koğamlı jumıştar o jaŋa kişilerge bir ıqpal görsetip kömök
көмөк болот ау деген иш-чаралар. Ардагерлер жаңагы мисалы аудандык кеңес бар го эл. Мисалы жаңабыз негизде бизде мисалы мына бир иш-чаралар өтөт. Мисалы шайлоо келе жатат. Референдум өттү. Бул жылдын башында мисалы мажилистин шайлоо өттү. Сондой кездерде мисалы жаңагы бизди үгүт насихат топторуна чакырады бизди. Көмөктөшүңүздөр, ыкпал этиңиздер деп. Сондой кезде үгүт насихат топтор менен бирге биз окуртурду аралайбыз. Мисалы кызурлу орундардан чыгат адамдар. Мисалы ошолормен бирге кошо биз де чыгабыз. Жаңагы көбүнө биз Аманат партиясынын штабында болабыз. Сол штабтын белсенди мүшөлөрү болабыз. Бирибиз төрага, бирибиз орун басары, калганыбыз мүшө болуп, жаңагы акпарат насихат тобу ретинде жаңагы бир ай убакыт берилди го эмнеге үгүт насихатка. Сол жумуштарга белсене араласабыз. Коомдук жумуштарга. Өзүбүздүн аудандын орталыгы Сарыөзөккө киретин болсок, болошок бар го биздин ауданыбыз зор. Энди өзүбүздүн жаңагы агалык, акелик, кариялык сөзүбүздү жаштарга айтсак, үйрөтсөк, кеше күн кандай болду, эртеңки күн кандай болмокчу, биздин казактын жаштары кандай болуу керек деген әңгімелерге мән беріп отырамыз.